Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда тәуелсіздік күні қарсаңында кикбоксингтен халықаралық қызыл жар турнирі өтті. Жыл сайын дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын додада Ресейден және еліміздің түкпір-түкпірінен келген 50-ден астам былғары қолғап шебері күш сынасты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жарыстың ашылу салтанатында шаршы алаңда үлкен жетістікке жеткен спортшылар сап түзеп тұр. Олардың арасында Қазақстанның чемпиондары мен кикбоксингпен бертін шұғылданып жүрген спортшылар бар. Барлығының да басты мақсаты қызыл жар турнирінің жеңімпазы атану. Дүбірлі дода Петропавл қаласында 16-шы рет ұйымдастырылуда. Количество участников более 50 человек. Бүгінгі сайыста 50-ден астам спортшы бақ сынауда. Олар еліміздің түкпір-түкпірінен жиылған. Сондай-ақ жарыста Ресейден келген жастар да бар. Қатысушылар екі бөлімде өнер көрсетеді. Ол фул контакт пен кабер. Турнирді тамашалауға кикбоксингтен әлем чемпионатының екі дүркін күміс жүлдегері Азамат Нұрпейісов келіп отыр. Оның айтуынша, бүгінгі сайыстың жастарға берері мол. Жар халықаралық турнир ашылуымен құттықтаймын. Сондай-ақ үлкен чемпиондарға жол берген турнир, жекпе-жектер өте қызықты өтеді деп ойлаймын. Сонымен күрес басталды. Шаршы алаңның қызыл бұрышында Атырау қаласының намысын қорғай келген Қайсар Алаберген болса, көк бұрышта көкшетаулық Рафаиль Муфтахуддинов. Спортшылар турнирдің фул контакт бөлімінде 67 келі салмақ дәрежесі бойынша жұдырықтасуда. Олардың әрбірі жеңімпаз атануға бар күшін салуда. Жекпе-жек әр қайсысы 2 минуттан тұратын 3 раундқа созылады. Шарт бойынша көп соққыға ұшыраған спортшы жеңіліс табады. Көкшетаулық кикбоксшы 2-ші раундта Қайсардың шабуылына төтеп бере алмады. Нәтижесінде өз басымдығын көрсете білген атыраулық жігіт Қайсар Алабергенді төрешілер жеңімпаз деп тапты. Бүгін жарыс өте қиын өтті. Бүгін соперник Көкшетау қаласынан ұттым 3-0 есебімен. Турнир 2 күнге жалғасады. Қорытындысында 9 салмақ дәрежесі бойынша жеңіске жеткендер медаль, кубок және дипломдармен марапатталады. Сағыныш Марқашева, Арман Жаманғызов, муниципалдық телеарна.